көктем шуағы кездесуінде болып, президентпен дидарласқан қыз-келіншектердің бірі бүгін апта кезет студиясында. Алтын алқа иегері Мереке Ақсиева. Қайырлы кеш, мерекеңізбен. Қайырлы кеш, Мержан, рахмет. Алтын алқаңыз құтты болсын. Қалай, ауыр емес пе? Жоқ, онша ауыр емес. Бұрын ауылдағы үлкен аналарымыз өзіміздің алтын алқа алғанда ойлайтын едік. Оның ерекшелігі неде екен деп. Енді бүгін келіп өзім ақордадан, елбасының қолынан тағып шыққан алтын алқамның жауапкершілігі ауыр болып тұр. Осы кездесуде болған қыз-келіншектердің көбі біздің байқағанымыз қалалық жерлерден. Ал сіздің басты ерекшелігіңіз алтын бесік ауылдан келіп отырсыз. Келгенде де Астанаға, оның ішінде бірден ақордаға топ ете түстіңіз. Әсер қалай болды? Сапарға шығатын болып әзірлендім. Сол кезде осы қобалжып келіп пойызға отырып, ақордаға жеткенше ұйқым шайдай ашылып. Ұйықтай алмайды. Ұйықтай алмай, сол. Астанаға дейін ошым көзілмей, уайымдаудың үстінде келдім, мен қалай боламын, қандай жағдайда боламын деп. Өзге қыз-келіншектердің арасында жаңаға көп балалы ана ретінде мерейіңіз асқақ отырды сіздің. Бірақ президенттің алдына келгенде сөзіңізді ұмытып қалдыңыз. Ол жерде енді маған ақордаға кірген өз алдына, елбасының алдына барғанда менің жаңағы қобалжу үстінде тілім байланып қалды ғой тілім. Енді күнде көріп жүрген жоқсыз? Күнде көріп жүрген жоқпын. Жаңағы қобалжудың үстінде осы ерекше қобалжыдым, білмеймін. Елбасын көргенде бетпе-бет телевизордан, теледидардан көргендегіден өзгеше болды ғой маған. Енді Орал өңірі, одан әрі шалғай жатқан Қазталов ауданы, Қайшақұдық ауылынан келдіңіз. Ақордаға шақырту түскенде қандай сезімде болдыңыз? Күтпеген сезім болды. Жаңағы мен сол хабарды естіп, кенде ауылымның қыз-келіншектері, бүкіл осы елім, жұртым маған аман барып қайт, бар ол екінің бірінің басына туа бермейтін жаңағы елбасымен кездесу, барып қайт, елбасының қолын аласың, елбасының қолын алғасын, қолыңды жумай бізден келіп амандас деп тапсырып жатыр. Сосын бәрі көңіл күймен жаңағы елімізге жақсы нәрселер алып қайт деп шығарып салды ауылым. Бұрын Астанада болып бердіңіз? Жоқ, болып көрген жоқпын. Қалай әсер? Ақорда? Ақорда жақсы. Теледидардан көргеннен бөлек пе екен? Бөлек, бөлек. Кеше кездесуден де теледидардан көріп бүкіл Орал өңірі шулап жатқан шығар. Бәрі мені құттықтап жатыр. Менің жаңағы елбасының алдындағы ұмытып қалған сөзіме қарамастан өте қуанышты болып, жаңағы бүкіл жұртым, батыс өңірі, ауданым, бүкіл жұртым звандап, менің көңіл күйімді көтеріп, жаңағы сөзім ұмытып қалғанды сол жерде мен ұмытып кеттім. Елдің тілегі үлкен күшпен, күшпет маған. Жалпы кәсібіңіз қандай? Ауылда немен айналысасыз? Мен енді ауылда шағын клуб меңгеруші болып жұмыс атқарам. Қазір енді ауылдың шағын бүлдіршіндерімен, ауыл жұртымен өзіміздің үлкен-үлкен мерекелерімізді өткізіп тұрамыз. Өнерлі балдарымыз бар ауылымызда, жаңағы би жағынан да, өлең жағынан да, жаңағы Мұқағали Мақатаевтың өлеңінен әлі оқитын балдарымыз бар. Жеткілікті, Құдайға шүкір, еліміз жақсы. Тұлғалардың бәрі ауылдан шыққан, демек сіздің ауылдан да талай дарындарын шығатынына сіз сенесіз? Сенесіз. Сенем ауылыма. Жалпы балаларыңызды қалай тәрбиелейсіз? Өскенде олардың кім болғанын қалар едіңіз? Мен енді балдарымның әр елде жаңағы ел басы болмаған, мен жаңағы осы ақордаға келгесін жақсы сезім алғасын, осы балдарымның біреуі болмаса, жетеуі бірдей болмаған, мен біреуі болса да осы ақордада көрсем деп ойлаймын. Мемлекет қызметкері болып жүрсе екен деп ойлаймын. Ауылда көп балалы аналар бар ма? Ауылда көп балалы аналар бар. Мысалы айтсам, енді өзімнің анамды алсам, өзімнің анам 12 құрсақ көтерген анам. Өзіңіз анаңыз да көп балалы ана. Енді маған да сол кісінің несінен дарыған бар деймін. Сол кісіге үлкен рахмет айтам мен бүгін. Сол кісінің арқасы мен осы ақордаға келіп тұрғаным. Басқа да көп балалы аналар бар ма? Қазір қатарластарыңыздан? Бар, қатарластарымнан 4-5 немесе 6 балалы балдар аналар бар. Демографиялық өсім қалай жалпы ауылда? Жақсы, бізде демографиялық өсім. 8 наурыздың сіз үшін мәні мен маңызы қандай? Өзімнің туған күнім 7 наурыз, кеше туған күнімді Астанада өткізгенім маңызды. Осы бүгінгі мерекенінде кешке дейін осы өткізіп атырмын Астана қаласында. Жылда енді өзімнің елді мекенім қашалықта өткіз жүргенде енді мен күткен жоқпын. Қой жылы 2015 жылы осындай жағдайда мен Астанада мерекемді өткіземін деп туған күніммен. Демек өміріңіздегі ең бір өзгеріске толы жыл болды, иә? Жыл болды, иә. Енді 7 балаңыз бар.
қалай үйдің шаруасына, жұмысқа бәрін үлгіресіз бе? Енді ана болғасын біздер енді жан жақты болуымыз керек. О, ана, о, отбасы ошаққасы деп жатады жаңағы. Біз енді қай-қайсына да үлгіріп аналық парызымызды атқаруымыз керек деп ойлаймын енді. Атқарып та жатырмыз енді балдарым. Дені сау, аман есен жаңағы. Балаларыңыздың алды студент ау деймін. Үлкен қызым 20-да ұстаздық білімін алып, қазір Ақжайық ауданында ұстаздық еңбегін атқарып жатыр. Кішіңіз? Кішім. Кенжепайыңыз? Кенжепайым жас 3 айда. Кеше кездесуде мемлекет басшысы жаңа арқаңыздан қақты. Алтын алқаңыз тақты. Енді қалай? Осы 7 баламен шектелесіз бе? Әлде? Енді қалай деп айтсам, шектелетін боламын деп ойлаймын, бірақ енді Алланың қолындағы нәрсе енді ол. Рахмет. Бұйырса, мына эфирден соң Оралға жол жүргізіп отыр екенсіз. Сапарыңыз сәтті болсын. Апта кезетке арнайы сұхбат бергеніңіз үшін рахмет айтамыз. Рахмет.